өзімнің донаторым бар ғой, өзім донатор деп жүргенім басқа командаға отырып алып маған атқан күндері болған, бірақ мен деп шәпілдесіп онымен чатта ұрысып та ондай болған жоқ. Чисто мен аккуратно кетемін да ондай нәрсе, потому что Алла тағала осы бір Алла қаласа бір ай болайын деп отыр ғой, осы бір 7 күнде. Алла тағала бар ғой, қайтсам болады, адамдарды сорттап беруге көмектесіп отыр да, айтқан фильтрден өткізіп береді. Так что барлық нәрсе болады, бірақ та бір нәрсені түсіну керек әйелім, жаңағы айтып кеткен жағдай ғой. Өмірде жаңағы мысалға еркекті қоғамда мысалға әйелін ұрса да, не болмаса жаңағы измена жасаса да, басқа вообще қоғамда андай қандай дүние болса негізі әйелді кінәлап жатады, потому что неге? Өйткені ол, как сказать, ұру. Мысалға қыз бен жігіт болып жүргенде ешкім сені ойбай, сен осы адамға қосылмасаң болмайды деп ешкім сені заставить етіп қосқан жоқ. Сен өзің 1000 жігіттің ішінен сені примерно таңдап алдың, дұрыс па? Уақыт өте келе семьяда ұрыс керістер болады, кешірім сұраймын, ұрыс керістер болады. Сол кезде әйел адам жаңағы деп тілін істеп қалмаған жағдайда әйел адам эмоцияға берілген кезде оның аузынан не бір сөздер шығады. Айтқанда ақ ит көріп көк ит шығады. Ол сөздер еркектің намысына тиген жағдайда кетті, удар кетті уже саған. Ол ешқандайынан түсініңіздер, ешқандай еркек үйленіп тұрған сәтте да вот мен осы әйелді ертең өлімші етіп сабаймын, мен осы әйелдердің өлімші етіп ұрамын деп шықпайды. Ол да также сен сияқты бақытты болсам екен деген ойда болады. Вот көрдіңіздер ме? Екінші нәрсе тағы, мысалы, ішімдік болсын. Сен соның ішпейтін примерно нормальный адам деп сен шықтың, примерно тұрмысқа. Уақыт өте келе жаңағындай еркек физически жұмыстан өмір бақи шаршамайды. Мен қаншама адам отырсыздар, біреулеріңіз жұмыста отырсыздар, біреулеріңіз енді айтқанда қанша адамдар жаңа батыл ойнап отыр, қанша бұл да бір жұмыс батыл дегенде. Физически жұмыстан ешқашан шаршамайды еркек. Еркек психологически қысымнан шаршайды, қиындықтан. Жаңағы әйел адам эмоция арқылы, сөз арқылы шығаратын болса, жаңағы еркек адам бәрін жүрекке сақтайды. И оны ішімдіктен алады, не болмаса жаңағы үйден шығып кетіп басқа жақтан барып өзінің кайфын алып келеді деген сияқты ғой. Сол себеппен де любой бір дүниені айтпас бұрын, любой бір біреуді кінәламас бұрын, біреудің қақысына бетіп кірмес бұрын, кішкене ойлану керек.